иә қызым, аспаз болып ойнаймыз деп айтсақ та болады. Қандай тамақ пісем? Қызым, біз тәй-тәй шоу деп аталатын тамақ пісіреміз. Оны қалай пісіреміз? Оны мен саған қазір көрсетемін. Бірінші, үш кезеңді бүйтіп аламыз. Оны бүйтіп араластырамыз да, мынадай ойындармен дәмдендіреміз. Ал ең бастысы, біз амандасу керекпіз, солай емес пе? Сәлем, достар! Сәлем! Бірінші кезеңнің шарттары. Бұл кезеңде еңбектейтін балалар жарысқа түседі. Олар міне мынадай үйшіктерде отырады. Ал аналары оларды мәреде күтеді. Балақай небары 2 минуттың ішінде жолдағы кедергілерге қарамастан анасына еңбектеп жетуі тиіс. Айнамкөз Кешубай 360 күн бұрын дүниеге келген. Әжесінің Айнұры, атасының Сәулесі мақсатына жетпей қоймай, тәттіні жақсы көреді. Ал Айнамкөз, жылама, қане, анаңа қарай ұмтыла ғой. Ойын басталды, ал Айнамкөз болса жылап отыр. Жылап отырған жоқ, ән салып отыр. Айнамкөз, бәрекелді міне, құндыз анаң сені мәреде күтуде. Айнамкөз тұрға болмайды бұл ойында. Айнамкөз ойын шартын бұзда бас санасына жүгіріп келеді. Бұл жерде отбасылық махаббатты көрсететін тәй-тәй шоуда басы анасына жету. Бірақ ойын шарты бұзылғаны үшін бұл жеңіс деп саналмайды өкінішке орай. Еңбектеп жету керек еді. Ай-ай-ай. Даниэл Тұрсынбек дүниеге 360 күн бұрын келген. Даниэл депутат болуды армандайды, костюм кигенді жақсы көреді. Суға түсуді ұнатады, әкесінің қолғанаты. Ал Даниэл, Дәкөнтай деп анасы күтіп отыр. Еңбектеу мәнері бір бөлек екен, Айжан анасы қазір мәреде күтуде. Нағыз десантшылар сияқты қазір жер жастанып анасына қарай келе жатыр. Бәрекелді, Даниэл ел қорғайтын азамат болатын осыдан байқауға болар. Қандай жігіт көлікті жақсы көрмесін? Қандай көлік мынау? Тез жүретін көлік пе, спорттық көлік пе? Мен мұндайды жақсы көрем дейді. Қазір сол көлікке отырып алып анаңа зыр етіп жете қалсаң ғой. 40 секунд өтіп кетті. Міне, басы Даниэлдің көңілге жақсы. Анам, анашым, мен саған бармай қоям қазір дейді. Баланың көңілі далада, ананың көңілі балада. Қазір анасы Даниэлді барынша шақырады, бірақ Даниэл анасымен ойнап жатқан сияқты. Қойшы анашым, бармаймын, қаттырақ айғайла, маған тәттілер алып бер, сен ғана барамын деп отыр қазір Даниэл. Даниэлге басысы көлік қызық. Кеттік дейді. Көлікке анаңды салып алып, үйге қайтып кетсең, жақсақ болар еді, Даниэл. Даниэл анасымен ойнайды. Анашым, сен маған мынандай көлік әпермесең бармаймын дейді. Нағыз десантшы сияқты. Жер бауырлап жүреді екен қазір Даниэл. Бәрекелді, үлкен еңбекпен қазір дүзіп жүрудің орнына қисып кетіп барады. Даниэл айтпесе жап жақсы ойынды бастап еді. Ай-ай-ай, уақыт жетер мекен? Жоқ, уақыт жеткен жоқ. Өкінішке орай, Даниэл мәреге жете алмады. Кәусар Тайбай дүниеге 360 күн бұрын келген. Анасының қамқоры, тәтті жегенді жақсы көреді. Болашақта чемпион боламын дейді. Әкесінің қызы.
Ал Кәусәр, сағанда барлық қатысушылар сияқты 120 секунд беріледі. Егер де осы 120 секундта анаңа қарай үлгеретін болсаң, жететін болсаң, сені үлкен сыйлық күтіп тұр. Міне, мәреде анаң Айгерімді көріп отырмыз. Сол Айгерім анаңа қарай ұмтылуың керек. Міне, жаман емес, қазір бірден алға қарай ұмтылған Кәусәрді көріп отырмыз. Кәусәр, ойыншықта нең бар, Кәусәр? Кәусәр, сенің басты мақсатың анаңа жету болатын. Ойыншықпен ойнау емес, сондықтан да ойыншықты үйіне алып кетіп үйде ойнауға болады. Бірақ бұл жарыс алаңы ғой, сондықтан да алға қарай ұмтылу керек, Кәусәр. Кәусәр, мына пойызды қазір алып кетемін үйіме. Сен күшік, маған мына ойыншықты бересің бе деп күшіктен сұрап отыр қазір Кәусәр. Кәусәр, қане, сенің жарты уақытың өтіп кетті. Міне, анаң да айтады, ана машинаны алып алу керек дейді, бірақ ол көлікті күшік ала алмайды ғой. Кәусәр, Кәусәр деп міне анасы барын салып шақыруда, бірақ уақыт та өтіп жатыр ғой. Кәусәрдің ешқандай да көңіл бөлетін түрі жоқ анасына. Міне, ойнап кетті қазір. Пойызға мініп алып анаңа жетсең болады. Жүрдек пойыз болса тіптен жақсы, өйткені сенде аз ғана уақыт қалды, Кәусәр. Ай, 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 Кәусәр ешкімге де қарамайды, оған бастысы ойыншықпен ойнау. Бұл ойын алаңы емес, бұл жарыс алаңы. Сондықтан да Кәусәр алға қарай ұмтылу керек еді ғой. Уақыт болса аяқталып келеді. 3, 2, 1. Жоқ, 120 секунд ауыз жиып алғанша өте шықты. Кәусәр болса үлгермеді. Мәдина көбейсін, дүниеге келгеніне 400 күн. Әдемі киінгенді жақсы көретін сәнқой қыз. Ұялы телефон, планшет, компьютер сияқты заманауи құрылғылардың бәрімен дос. Мінезі жайдары, әкесін сұмдық жақсы көреді. Ал Мәдина, ойын басталды. Ендеше жарыс жолына берілетін 120 секундты өзіңнің пайдаңа асырсаң, жеңімпаз боласың. Бірақ Мәдина ештеңеге асығар емес. Анасы қазір мәреде күтуде. Шолпан анасын көріп отырмыз қазір. Қол бұлғап шақырса да Мәдина өзінің қызығы өзіне. Үйшіктің ішіне кіріп алып, қандай керемет деп ойыншықтармен ойнап отыр. Жоқ, қой, анама барайын дейді. Міне, нағыз керемет ойыншы. Мәдинеден үлкен үміт күтеміз қазір. 120 секундтың ішінде үлгірер ме екен? Біздің үмітті ақтар ма екен? Көрерменнің үмітін ақтар ма екен? Барлық қазақстандық көрермендер сені ғана қарап отыр қазір, Мәдина. Сондықтан да алға қарай ұмтыла ғой, анаңа қарай ұмтыла ғой. Тең жарты уақытың өтіп кетті ғой. Неге, неге, неге тұрсың сен, маған қарама дейді. Иә, жер тепкілеп, сондай бір мінезін қазір көрсетіп алды Мәдина. Иә, мінезсіз қыз болмайды. Сондықтан да қазір Мәдинанікі орында, бастысы алға қарай ұмтылып келеді. Барлығына мән беріп қарауда күшіктен көз алмайды, күшіктен қорқып келеді. Міне, екінші жолақтан өтіп жатыр. Қоян пайда болды. Әй, мыналардың барлығы неме қаптап кетті дейді. Жылама, Мәдина, жылама, аз қалды ғой. Қорққанның да пайдасы бар. Қорққан адам тез жүгіреді деушеді ғой. Иә, иә, енді міне 10 ғана секунд қалды. Жетуге барлық мүмкіндігі бар Мәдинаның. Иә, бәрекелді, Мәдина жеңімпаз, құттықтаймыз. Тәй-тәй шоу жасасын, тәй-тәй шоуға рахмет. Менің қызым сонша ойыншықтарға қарамастан маған жетіп келді, үмітімді ақтады. Алтыным! Тәй-тәй шоудың барлық кезеңдері дәмді, өйткені біздің дәмдеуіштер ол қызықты ойындар, сонымен қатар өте әдемі ойыншықтар, ал ең бастысы балалардың күлкісі. Ендеше дәмін өздеріңіз көріңіздер. Екінші кезеңнің шарттары:
Балалар сиреткі шарбамен немесе ойыншық машинамен шытырманның ішімен жүгіріп өтуі керек. Балақайлардың көлігі шытырман жиегіне тисе, сондай-ақ анасы оған қолымен көмектессе, ереже бұзылады. Ал ереже бұзылса, қауіпті аймақта отырған әкесінің, ағасының немесе атасының үстіне су құйылады. Әмина Жанат. Бір жас 10 ай. Кішкентай болса да бірге бірді қосуды білет. Балмұздақ жегенді сүйет, тіл алғыш қыз. Тез достасат. Ал Әмина, қазір ойын сен үшін басталды. Қауіпті аймақтағы әкеңді құтқару үшін қазір жарыс жолына тездетіп шығуың керек. Я анасы әзірге көмектесуге болады, бірақ шытырманның ішіне кірген соң көмектессе, су құйылады. Міне, ауыз жиып алғанша қазір Әмина шытырманның жиегіне тиіп кеткен, сол ішінде әкесіне су құйылды. Әке, маған кел, дейді шытырманды. Кесіп өткісі келеді, бірақ болмайды. Ойын шарты шытырманның ішімен 120 секундтың ішінде жетуі керек. Я, Әмина нағыз қазақтың аруы болатын сұлу қыз. Не қазір Әмина жиекте тұрған ойыншықтарға қол созуда. Ал шытырманың жиегіне тиюге болмайды емес пе? Ойын шарты бойынша анасы да міне демеп тағы көмектесіп қой. Ол үшін тағы да әкесі су болды. Әкесі барлығына дайын. Еш саспастан бетін бір сипатты ары қарай қызын күтуде. Ал Әминаға барлығы қызық. Торда тұрған құстар да, шетінде жүрген қояндар да барлығы да қызық. Я, міне анасы қайта-қайта көмектесуде, ол үшін қайта-қайта су құйылды. Әкесі әбден су болды-ау. Я, папаға кел дейді. Әкесіне қазір Әмина жетуі керек қой 120 секундта. Я, анасы міне қайта-қайта жетектейді, ол үшін қайта-қайта су құйылады. Ой-ой-ой. Әмина, қане алға қарай ұмтыла ғой. Әминаға жаңа айтып өткеніміздей барлығы да қызық, қоянды да қызықтап кетті қазір. Ал уақыт болса, өтіп кетті өкінішке орай. Әбден жуындау әкесі. Ай-ай-ай. Жанет көркем, бір жас 6 ай. Әкесі тәттім деп еркелетеді, анасы құлыным деп еркелетеді. Билегенді жақсы көреді, мінезі қырсық. Ал Жанет, ойын жолында қазір әкеңді құтқару керек болады. Шытырманның жиегіне тимей осы әдемі көлікпен әкеңе жету керексің. Міне шытырманның жиегіне қазір тиіп кетті, сол ішінде су құйылуда. Әкеме су құймаңдар деп қасқабағын тиіп қазір бір ескертіп қойды. Сендер су құйсаңдар мен бармаймын деп көлікті тастайсап кері кетті. Иә, ойынның басында Жанет қырсық деп айтылған болатын. Иә, ол қанша көлікті ал деп анасы түсіндіріп жатса да естімегендей болып жүр қазір. Міне бірінші бұрылысқа жетті, ал уақыт болса өтіп жатыр. Маған қол соғыңдар, сонда ғана барамын дейді. Иә, бізде халық әртістері өте көп. Барлығы да қол соққанды жақсы көреді. Барлығы да халық әртісі болғысы келеді. Міне анасы көлікті қолмен көтерген үшін әкесіне тағы да су құйылды. Міне көлікті айдаймыз деп анасы көрсетсе де қазір көңілге ілмеуде қазір. Жанет, қанекей, уақыт өтіп жатыр. Егерде тездетіп жүретін болсаң 20 секундта әкеңе жетуге болады. Иә, міне соңғы бұрылыстар. Қазір үлгерер ме екен? Жанеттен үлкен үміт күтеміз. Соңғы секундтар, саналы секундтар қалды қазір. Анасы қайта-қайта көмектесуде, ол үшін әкесі судың астында қалуда. Әкесі үйреніп қалған сияқты. Ай-ай-ай, міне аз ғана қашықтық қалған кезде Жанет үлгермеді.
уақыт өтіп кетті. Назгүл Серік 2 жаста. Кішкентай ару ханшайым болғысы келеді. Өтте сәнді киінеді, әдептен аспайды. Тәртіпке бағынады. Міне, Назгүл. Назгүл көрікті ала ғой. Назгүл, Назгүл деп, міне. Барлық көрермендер қолдауда. Әкесі қауіпті аймақта отыр, әкесіне зулап келе жатыр. Иә, шытырманның жиегіне тиеді, бірақ та жылдамдығы жаман емес. Иә, көлікпен жүру керек, Назгүл, көлікті қолыңа ал. Иә, бәрекелді. Соңғы бұрылыстар қалды. Назгүл, саған үлгеруге болады, уақыт әлі жеткілікті. Сондықтан да тартынып қалма, көлікті қолдан тастама. Алға қарай ұмтыла ғой, қанекей. Міне, тең жарты уақытымыз өтті, бірақ та шытырманның аз жолы қалды. Иә, жүгір жүгір дейді. Әкесі жеңгенін қалайды, міне. Соңғы бұрылыста келе жатыр Назгүл. Жеңімпаз болар мекен. Барлығымызда Назгүлге сенім артамыз. Иә, 90 секунд өтіп кетті. 30 секунд уақыт бар. 5 қадам қалды ғой. Назгүл енді алға ұмтыла ғой, әкеңе қарай. Иә, әкеңе жетсең ойынның жеңімпазы болар едің ғой. Жоқ, бармаймын дейді. Керісінше кетіп барады. Ай, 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 қандай өкінішті. Бізде осындай да болып тұрады. Әкесінен қорқуды. Әкеден неге қорқасың? Ой, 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 өкінішке орай. 120 секунд өтіп кетті. Әкесі қапа болуда. Әрине, 2 қадам қалғанда қызы керісінше кетіп қалды. Өкінішке орай. Қайсар Нұрғали 2 жаста. Отбасының төресі, болашақта әкім болсам деген ниеті бар. Талапшыл, әділдікті сүйеді. Нағыз қайсар жігіт үшін міне ойын басталды. Қазір анасы бастала салысымен көмектесуде, ол үшін қауіпті аймақта отырған ағасына су құйылу мүмкін. Иә, міне ауыз жиып алғанша су құйылды. Ағасының шаш үлгісі бұзылатын болды ау, ә? Иә, міне, қазір анасы барынша демеп келеді. Бұлай болмайды, ойын шартына кереғар болғандықтан тағы да су құйылу мүмкін. Иә, қайсар ғане алға қарай ұмтыла ғой. Анасы жіберуі керек, әйтпесе. Ағасына осылай су құйыла бере. Міне, көлікпен қызықтыруда алға қарай ұмтылу керек қайсардың қазір. Тең жарты уақытымыз өтіп кетті, қайсар. Қазір ешқандай да ойынға қатысқым келмейді, анам өз сүйреп жүре берсе дейді. Жоқ, олай болмайды. Бұл ойында барлығы да әділ, сондықтан да өзің ойнауын керек қайсар. Қайсар, көлікті қолға алу керек қой. Ай-ай-ай. Қайсар басқа көлікке қызығуда, ол көлікті сосын аларсың, бірақ қазір ойынның барысында, жарыстың барысында өз көлігіңмен қатысуың керек. Қане, қане қайсар, уақыт сырғып өтуде, егерде дәл қазір көлікті қолға алмасаң, үлгермей қаласың. Ай-ай-ай, уақыт деген өзінікін істейді ғой. Бір жоқ. 120 секунд өтіп кетті. Ағасының шаш үлгісі бұзылды. Ай-ай-ай. Үшінші кезеңде 3 бала жарысады. Баланың негізгі көлігі машина. Балақай машинасын мініп келсе де, сүйретіп келсе де өзі біледі. Бастысы, ол машинасымен бірге өзінің анасына бірінші болып жетуі керек. Фатима Оралтай, Айқын Көмек, Айя Садырхан. Міне, нағыз шабандоздардың кезеңі басталды. Бұл үшінші кезең. Кім тез жүреді?
Кім бірінші мәреден өтеді, сол жеңіске жетеді. Міне ауыз жиып алғанша айқын зу етіп, мәреге жетіп келді. Бәрекелді, санаулы секундтар ғана қажет етілді айқынның жеңіске жетуіне. Келесі айналымға өткен үшін айқынды құттықтаймыз. Ал міне, біздің Ая екінші болып мәреден өтті. Фатима болса, ештеңеге асықпайды, жан-жағына қарап, алаңды тамашалап келе жатыр. Көрермендері қолдау білдіріп жатыр қазір. Фатимаға басы мәреден өтсе болды, ал біздің келесі айналымға өткен айқын. Екі қызды соңына қалдырып, айқын жеңіске жетті. Міне, Фатима асықпай жүріп қоян алды, үшінші болып мәреден өтті. Бірінші келген айқынды құттықтаймыз. Жанатбек Шерғали, Ақниет Мұхамеджан, Айсултан Асқар. Міне, жарыс жолы басталды. Жанатбек, Ақниет, Айсултан. Кім жеңіске жетер екен? Бәрекелді, қазір ештеңеге де көңіл бөлмей Жанатбек мәреге қарай ұмтылуда. Егер де осы қалпынан тайынбаса жеңіске жетеді. Міне, шын шабандоз. Барынша беріліп, бірінші орынға жетті. Бәрекелді, мәреден бірінші болып өтті. Келесі айналымға өтті, Жанатбекті құттықтаймыз. Ал Ақниет пен Айсултан қазір ойын алаңында жарыста емес, балабақшада жүргендей ойнап кетті. Я, бұл жарыс қой. Ақниет дегенмен де алға ұмтылуда. Бәрекелді, ал Айсултан болса, өзіне қажетті ойыншықтарды теріп ойнап жүр. Я, көлікті алып кел десе де, анасына жүгіріп кетіп қалды. Мәреден өтті, бірақ көліксіз. Ал Кәусар, ойын шартын бұзбай, анасына екінші болып жетті. Оған жылдамдық жетіспеді, сондықтан да Жанатбекті келесі айналымға өткен үшін құттықтаймыз. Ұлжан Сырымова, Іңкәр Жұмағали, Жанасыл Жасұланұлы. Міне, біздің шабандоздар жарыс жолына шықты. Кім келесі айналымға өтер екен қазір белгілі болады. Я, барлық ойыншылар да осал емес. Іңкәр, Жанасыл, Ұлжан қайсысы бірінші болып келер екен? Қазірше Іңкәр алда. Іңкәр осы жүрісінен таймайтын болса, бірінші орын болып келетініне сенеміз. Ал Жанасыл мен Ұлжан ше? Я, міне, Іңкәр соңғы кедергіден өтті. Бәрекелді, аз ғана қалды. Іңкәр келесі айналымға өтті. Құттықтаймыз. Жанасыл мен Ұлжан қайда? Міне, Ұлжан келе жатыр, ақырын жүріп келеді. Ұлжан, Ұлжан деп, міне, барлық көрермендері Ұлжанның атын атап қолдау көрсетуде. Ұлжан екінші болып өтсе де, әйтеуір өтсе болды деп келеді. Ал Жанасыл терең ойда. Бір өлең шығарсам бекен, әлде роман жазсам бекен дейді. Я, міне, Ұлжан әйтеуір жан жағына қарап, барлығын зерттеп келе жатса да алға қарай ұмтылыс бар. Я, нағыз еңбек қорғыз екен. Ұлжанды құттықтаймыз, соңғы кедергілерден өтіп жатыр ғой. Ал Жанасыл, өлеңімнің тақырыбы қандай болады? Қалындай кітап жазамын деп әлі ой үстінде тұр. Жанасыл, терең ойдан шыға ғой, жарысқа қатса ғой. Үшінші болып өтсең де, әйтеуір мәреден өтсең болар еді. Міне, анасы шақырып жатыр.
бірақ Жанасыл өлең шығару оңай емес қой. Иә, Жанасыл қазір поэмаға кіріскен сияқты өлеңді қойып. Жоқ, сол орында тұрған бетте ойынды аяқтады. Іңкәрді құттықтаймыз, келесі айналымға Іңкәр өтті. Үшінші кезеңнің қорытынды ойына. Иә, қорытынды ойында кім жеңіске жетер екен? Бұл жерде көлік те бөлек, жарыс та бөлек. Кім бірінші келеді? Үйреншікті көлік емес. Сондықтан да қазір Жанатбек, Айқын, Іңкәр жарыс жолында барын салады. Кім бірінші болып өтер екен? Қазірше Жанатбек пен Айқын алда. Міне, Айқын қазір соңғы кедергіге келіп жетті. Көтеріп өте салуға да болады, бірақ мен жүріп өтемін деді. Бәрекелді, Айқын жеңіске жетті, құттықтаймыз. Ал Жанатбек пен Іңкәр кім бірінші келер екен, кім екінші болып келер екен? Осы қос жұптан қазір кім бірінші келер екен көрейік. Жанатбек алда, Іңкәр де міне соңғы кедергіден өтті. Жанатбек екінші болып келді, ал Іңкәр үшінші. Бәрекелді, Айқынды құттықтаймыз, үшінші кезеңнің жеңімпазы. Керемет көңіл күйдеміз, негізі жай қатысып кетеміз деп келгенбіз, бірақ жеңіске жеттік, өте қуаныштымыз. Балам, жарайсың, ақылды, керемет, бәрі күшті. Мақтанамын балам мен. Тамаша ойын болды. Иә, саған қызым ұнаса болды. Таласпас болайықшы. Қызым, міндетті түрде боламыз, бірақ бүгін емес. Келесі жолы, өйткені біздің бағдарлама аяқталды. Қоштасамыз ба? Иә. Сау болыңдар! Сау болыңдар! Келіңдер алаңға, балақайлар жиналып қалған ба? Асыр сайлып ойнаңдар жарасып, тәй-тәй басып жетіңдер арманға. Атасының жап-жарық жолдызы, әжесінің әдемі